Саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша 11-ші тақырып, дәріс тақырыбы. Абсорбциялық сипаттамасын өлшейтін құрылғы. Осы тақырып бойынша бүгін қарастыратынымыз екі сұрақ. Жоспар бойынша бірінші сұрақ жарықтық жұтылуы, екінші сілтілі галоидты кристалдардың спектрлік сипаттамасын өлшейтін тәжірибелі құрылғысы. Жарықтың жұтылуы. Бұны сіздер оптика пәнінен өткенсіздер еске түсірейік. Жарықтың жұтылуы деп, жарық толқындарындағы энергия шығындарының құбылысы. Зат арқылы өтетін толқындық энергияның салдарынан басқа формаға өзгеруі. Заттың ішкі энергиясы және энергияның басқа бағыттағы және спектрлік құрамының екінші рет сәулеленуі. Нәтижеде жарықтың жұтылуы интенсивтігі зат арқылы өткенде азаяды. Заттардағы жарықтың жұтылуы Бугер заңымен сипатталады. Келесі алдыңыздардың Бугер заңы. И тең болады E0, E минус альфа x. Мұндағы E0 және E дегеніміз жазық монохроматты жарық толқындарының кірісі мен шығысындағы интенсивтілігі. Қалындығы x кетен заттардың жұтылу қабатының қарқындылығы де. Альфа жұтылу коэффициенті. Жарықтың толқындық ұзындығына, химиялық табиғатына, заттың құрылымына және жарықтың қарқындылығына байланысты бұл. Альфа деген жаңа коэффициенті. Жұтылу коэффициенті. Жұтылу коэффициенті толқын ұзындығы лямбдаға байланысты. Немесе жиілікке. Және әртүрлі заттарға түрліше. Мысалы, бір атомдық газдар мен металдар жұптары 0-ге жақын жұтылу коэффициентімен және өте жіңішке спектрлік аймаққа ие. Мысалы, 10^-12 дәрежесі мен 10^-11 дәрежесіндегі метр. Аз уақытта интервалында өткір максимум байқалады. Өткір дегеніміз немесе бұл резкі деп айталады. Бұл сызықтар атомдардағы электрондардың өзіндік тербеліс жиілігімен сәйкестіріледі. Молекулалардың жұтылу спектрі молекулалардағы атомдардың анықталған тербелісімен жұтылу жолағымен сипатталады. Бұл жолағы 10^-10, 10^-7 метр дәрежесіндегі жолағын білдіреді. Жұтылу коэффициенті электриктерде үлкен емес. Оның жақшаның ішіне жазып қойдық. 10^-3 немесе 10^-5 метр -1 дәрежесіндегі. Бірақ толқын ұзындығының анықталған интервалында жарық жұтылуының сипатталуы және альфа жаңа жұтылу коэффициенті өскен сайын жұтылудың салыстырылмалы кең жолы байқалады. Яғни диэлектриктер тұтас жұтылу спектріне ие болады. Ол диэлектриктерде бос электрондар болмауынан жарықтың жұтылу резонансының диэлектрлік молекулалардағы атомдары мен атомдардағы электрондардың мәжбүрлік тербеліс құбылысымен шартталынған. Жұтылу коэффициенті металдар үшін үлкен мағынаға ие. Мысалы, міне алдарыңызға келтіріп отырық. Және сондықтан металдар жарықта мөлдір емес болып көрінеді. Металдар бос электрон болғандықтан жарық толқынның электрлік өрісімен қозғалатын тез өткізгіштік пайда болады. Сондықтан жарық толқын энергиясы металдың ішкі энергиясына өзгергенде азаяды. Металл өткізгіштігі жоғарылаған сайын, ондағы жарықтың жұтылуы да жоғары болады.
Жұтылу коэффициенті толқын ұзындығына байланысты болғандықтан жұтылатын денелер боялуы түрде түсіндіріледі. Мысалы, әйнек қызыл және сарғылт қызыл сәулелерді әлсіз жұтады және ақ жарықпен жарықтандырған кезде қызыл болып көрінетін көк және жасыл сәулелерді жақсы жұтады. Егер сондай әйнекке жасыл және көк түсті бағыттасақ, онда олардың толқын ұзындығы қатты жұтылатын жарықта әйнек қара түсті болып көрінеді. Бұл құбылысты химиялық қоспадан тұратын светофильтр дайындауында қолданылады. Пластмассада тұратын пленкалар, бояулардың қоспалары, тағы да басқалар. Белгілі толқын ұзындықта тек жарық жіберіп қалдыратын қалғандарын жұтады. Жұтылу құбылысы газ қоспаларында абсорбция спектрлік анализ жасауға әсіресе спектр жиілігін өлшеуге және интенсивтік жұтылу сызығында қолданылады. Жұтылу спектрлерінің құрылымы молекулалардың құрамымен анықталады. Сондықтан жұтылу спектрлерін зерттеу заттардың сандық және сапалық зерттеуінің негізгі әдістері бірі болып табылады. Спектрлік структурасы молекула қатарымен және құрылымымен анықталады. Келесі қарастырылатымыз тілі галоид кристалдардың спектрлік сипаттамасын өлшейтін тәжірибелік құрылғы. Алдыңыздағы берілген құрылғы бұл люминесценттік қондырғы кристалдардың сәуле шығаруын тіркейтін спектрлік және интегралдық каналдарға бөлуге болады. Мына жақтағы міне сол жақтағы бұл спектрлік канал деп атаймыз. Келесі екінші жағымыз бұл интегралдық канал. Енді мына қасында беріліп тұрғаны әр қайсы мысалы мына КР дегеніміз мына жердегі бұл кристалл. ВП вакуумдық пост. Енді осыны атап кетсек, бұл құрылғы міне ең маңызды, мұның ішіндегі ең негізгісі мынау тұрған бұл криостат міне. Криостатты біз келесі сабақта қарастырамыз бөлек. Так, бұл құрылғы неден тұрады? Жаңа атап кеткенімізде міне екі канал дедік. Бірінші каналды қарастырайық мынау. Спектрлік канал. Спектрлік канал. Мына жерде тұрған криостат. Кристалл. Кристалдың ішінде криостат кристалл салдық. Криостатты біз, кристалды біз, мына моноблок, мынауымыз біздің рентген аппарат. Рентген аппараттың пульт управление дейміз, басқару пульті. Басқару пульті, мына моноблокпен біз кристалды рентген сәулесімен атқылаймыз. Атқылаған кезде мына кристалымыз біздің сәуленеді. Сәуле шығады. Бұл сәуле міне көрініп отырғандай линза арқылы өтіп, кремниевый линза, креммен жасалған линзаның арқылы өтіп монохроматорға келеді. Монохроматордың мынау міне басқару пульті. Монохроматор бұл не үшін керек? Монохроматор түскен сәулені толқын ұзындығы бойынша жіктейді. Қараңызда пульт управление бойынша мынау ПРЗ дегеніміз, мына алдарыңызда көрініп тұрғандай ПРЗ деген түрлендіргіш. Жаңа мына жерге түскен сигналымызды, сәулелену сигналымызды біз түрлендіріп, міне лямбда бойынша, толқын ұзындық бойынша жіктелінеді. Келесі, бұл бірінші канал. Келесі каналымыз монохроматордан әрі қарай бұл сәулеміз ФУ-ға түседі. ФУ дегеніміз фотоэлектрондық көбейткіш. Осы түскен сигналымызды көбейтіп, келесі мына жерде көріп отырғандай мынау біріктірілген, бұның аты жоғары вольті тұрақтандырылатын түзеткіш. Осы түзеткіш арқылы біз интенсивтілігін қарастырамыз. Сонымен мына жердегі мынау
Бұл екі координаты жазғышқа түседі. Мына жердегі түскен сигналды біз деген интенсивтілік бойынша және лямбда бойынша жіктеп спектрін аламыз. Бұл мынау міне спектрлік канал. Келесі екінші канал мына жақтағымыз, бұл жаңа интегралды канал дедік. Тап сондай интегралды канал біздің жердегі түскен жалпы түскен сәулені қарастырамыз температура арқылы. Бұл жақта да міне көріп отырсаңыз да фотоэлектрондық көбейткіштер. Фотоэлектрондық көбейткішті біз мына жаңа VS деп отырмыз ғой. VS деген жоғары вольтты тұрақтандырылатын түзеткіш арқылы питание беріледі. Және мына жаңа айтып отырғанымыз усилитель, мына сияқты. Усилитель арқылы бұл деген мынамыз прерыватель дейміз, бұл деген үзгіш. Үзгіш. Мына жерге мына КСП дегеніміз бұл бір координатты жазғыш. Бұл жерде бір жағынан мына жерде интенсивтілігі көрсетіледі және мына жерде мына электрондық компенсатор дейді. Бұл осы арқылы біздер температураны бақылап отырамыз. Мына жерде температура мен интенсивтілігін аламыз. Өстіп, мына жерде міне кристалды спектрлерді аламыз. Енді мына жердегі вид 2 дегеніміз не? ВП деген жаңа айтып кеткенде, ВП деген бұл вакуумдық пост. Вакуумдық пост дегеніміз мына криостаттың ішінен біз ең біріншіден вакуум жасаймыз. Ол вакуумды біз мына вид 2-мен қарамыз. Бұл вакуум метод деген сөз. ОНУ деген охладительно-нагревательное устройство дейді орысшасы. Қазақшасы салқындатқыш және қыздырғыш қондырғы. Оны келесі жаңа айтып кеткендей сабақта қарастырамыз. Мына мына жерде айтып кеткеніміз мен сөзбен жазылып тұр бұның бәрі. Бәріне жаңа атап кетіп отырмын. Осветлен галоид кристалдардың рентгендік люминесценция спектрін физикалық мәні. Бұл рентген сәулелерімен сәулелендірілген кезде кристалдың сәуле шығаруын спектрлік құрамын тіркеу болып табылады. Рентген кванттық энергиясы кристалмен жұтылу кезінде кристалдың электрондық ішкі жүйесінің қозуына жұмсалады. Нәтижесінде осветлен галоид кристалдарда жоғары энергетикалық электрондық қозулар пайда болады. Өте қысқа уақытта олар экситондарға айналады. Экситон деп келесі релаксациясы не радиация ақаулардың пайда болуымен не кристалдың сәуле шығаруымен аяқталатын төменгі энергетикалық электронды қозуларды айтады. 80 кельвинде рентгендік қозу ретесінде кристалмен шығарылатын өздігінен қармалған экситонның сәуле шығаруын жинағыш линза арқылы МСД деген тұл монохроматорының кіріс санлауына түседі. Сонымен жаңағы біз рентген сәулелерді тіркейміз. Кристалдардың рентгендік люминесценциясын тіркеу кезінде иондайтын сәуле шығару электрондық қозулардың бұған экситондар, электронды кемтік жұптар, төмен концентрациясы түсетін сәуле шығару көзі ретінде қызмет атқарады. Осы кезде радиациялық ақаулардың концентрациясы ескерілмейді дейміз. Келесі, галоид кристалдардың туннельдік люминесценциясы. Жаңағы атап кеткен құрылғы бойынша біздер рентген люминесценция, туннельдік люминесценция және термоактивациялық люминесценцияны тіркейміз. Сол спектрлерін тіркейміз. Келесі термоактивация спектроскопия құрамында бөлім болып табылатын термостимулдік люминесценция ТСЛ деп қысқартып айтамыз. Эксперименттік әдісін физикадағы академик Чеслав Брониславич Лучик енгізген екен.
Оларды өлшеу ретінде келесі түрде. Біріншіден, кристалл төменгі температураларға дейін суыйды және қарама-қарсы зарядталған радиация ақаулардың жеткілікті концентрациясын жинау үшін осы тіркелген температуралар кезінде ұзақ уақыт ұйындалған сәуле шығаруымен сәулеленеді. Содан кейін сәулелену тоқталады. Осы кезде мен туннельдік люминесценс спектр тіркейміз. Осы процедуралардан кейін кристалл тұрақты жылдамдықпен F-центрлердің термиялық бұзылуының температурасына дейін қызады. Мұндай кристалдың қызуы нәтижесінде төменгі температуралдағы кемтік центрлерінің боялуының термиялық бұзылу шегі бойынша олардың келесі миграциясы бар, қатардағы делокализациясы және электрондық F-центрі бар кристалдың сәуле шығаруымен жүретін рекомбинациясы болып табылады. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар!